Сәлем оқырмандарым, бүгін сіздерге ұры қыз жайында әңгіме оқымақпын. Арнама тіркеліп лайк басып, пікір қалдырып кетіңіздер, достар. Кішкентайымнан жоқшылық көріп өстік. Оңтүстік Қазақстан облысында шет жақтағы сет онша ұстай бермейтін бір ауылға көшіп келдік. Ата-анамның айтуы бойынша туыстарымыздың көбісі осында тұрады екен. Біз атамызды көп көрмегенбіз. Әжеміз әкемнің айтуы бойынша атамызға тоқал болып тиген. Содан ерген 8 ұл, 5 қыз бар. Ал бәйбішесінен нешеу екенін білмедім. Бұл ауылда бәйбішесінен бір ұлы, бір қызы тұрады екен. Ал тоқалынан 2 қыз, 3 ұл. Сол 3 ұлдың біреуі менің әкем. Әжеміз біздің қолымызда. Өзі көп сөйлемейді. Жүре алмайды. Осы жағдайды естіп менде бөліну деген ой пайда болды. Ол кезде бар болғаны 2 сыныпта оқимын. Әкем бәйбішенің баласымен таныстырмақ ниетте барлығымызды сол үйге алып барды. Бізбен көрші тұрады екен. Үйлеріне кірсек 9 бөлмелі. Жағдайлары жақсы. Атамызды көрдік. Бірақ мен атамды жақын тарта қоймадым. Өйткені арақты көп ішеді екен. Бір қызығы менімен жасты кішкентай қыздары бар. Бірімізге тек сырттай қарадық та қойдық. Мектепке қабылданып сыныбыммен тез тіл табысып кеттім. Ал әлгі бәйбішенің немересі Жадыра, өзі тым момын, ештеңеден шаруасы жоққа ұқсайды. Ол үнемі магазинге барып, сабақтан қайтарда түрлі тәттілер алып қайтады. Содан 1-2 жыл оны бақылап жүрдім де, онымен достасуды жөн көрдім. Екеуміз біраз көңіл көтеріп, ол мені үйіне шақырып, мен оны үйге шақырып, әбден ойнайтынбыз. Оның үйіне барғанда біраз ойыншықтарын алып кететінмін, ал мектепте 9 қыз болдық. 3 қыздың руы басқа. Ал 6 қыздың рулары бір. 6-ы үнемі бірге жүретін. Оларға қатты қызығатын едім. Әне міне дегенше 6 сыныпқа келдік. Бұл уақытқа дейін Жадыраны қатты пайдаландым. Тәттілер алдыртып, балмұздақ, печенье. Ақшам таусылды десе, досың үшін қимай қалдың ба дейтінмін. Себебі ол өте ақ көңіл, әрі жылауық еді. Тез сенгіштігі де бар. Содан сыныптас 6 қыздың арасына 7-ші болып кіріп, бай, сылқым қыздардың қатарынан табылу үшін бір айла ойлап таптым. Жадырамен жақындау араласатын Әйгерім атты қыздың сумкасындағы 400 теңгені Жадыраның сөмкесіне салып қойдым. Бұны дене шынықтыру сабағында барлығы баскетбол ойнап жүргенде жүзеге асырдым. Мен неге ол қыздардың арасында болмауым керек, самбатты мүсінім бар. Көріктімін, сөзге шешемін. Әрі ақылдымын. Ал енді жоспардың жүзеге асуын күттім. Дене шынықтыру сабағынан кейін химия пәні басталды. Мұғалім менің жоспарымды естігенде-ақ сабаққа кірмей кетті. Бір уақытта келіп, мен қазір жарты сағаттан соң келемін деді. Содан мен бірінші болып, қайтарда магазинге бар бәріміз балмұздақ алып, жиып отырып әңгіме айтайық дедім. Менің ұсынысымды қыздар қолдады. Ұлдар футболға барамыз деді. 2 көзім Әйгерімде неге сөмкесін қарамайды деп отырмын. Бір уақытта Әйгерім, менің ақшам қайда? Ақшам жоқ деді. Ол кездері 400 теңгенің құны бар. Шулайтыны анық еді, барлығы шуласып кетті. Дене шынықтыруда киінетін жерге кім кірді деді айқайлап. Мен міз қақпастан Жадыра кіргенін көрдім дедім. Шын мәнісінде ол тек су ішуге кірген. Содан Жадыраның қасына барып құлақтан тебе бастадым. Сен алдың ғой мойындасай, мен көрдім ғой сенің кіргеніңді. Неге өтірік айтасың деп кінәсіз қызға бас салдым. Тіпті оған сөз берер емеспін. Алған жоқпын деп ақталып әлек. Әйгерім болса жылап жүр. Әйгерім мен Жадыраға жаным ашып кетті. Жадырада ақша болмауы мүмкін емес қой. Болмаған соң сөмкесін ақтардым. 200 теңгеліктің екеуін бір-біріне Әйгерім өзі бүктеп қойғандай қойып қойдым. Әйгерім, мынау менің ақшам ғой, сонда шынымен ұрладың ба? Мен сенен мұндайды күтпеппін деді. Жадыра жылап қалды. Маған қарап, сенде сенбей тұрсың ба? Дегендей кейіп танытты. Қайдан білсін барлығын менің ұйымдастырғанымда. Ал мен жетілікке қашан ілінер екенмін деп жан-жағыма жалтақтап тұрмын. Мұғалім келіп сабақ өтіп сол күні ешкім үн-түнсіз барлығымыз үйдімізге қайттық.
Ертесіне ерте сабаққа бардым. 6 қыз жиналып әңгіме дүкен құрып отыр екен. Сырттарынан тыңдап отырсам, жадырадан мұндайды күтпедім. Жағдайы жақсы ғой. Ақша ұрлап не істейді, сынды әңгімелер кетіп жатыр екен. Сол сәтті пайдаланып, ақшасы бар болса да мүмкін ата-анасы бермейтін шығар. Содан күнде алып жүрген тәттілерін әркімнен ақша ұрлап сатып алып жүрген шығар деп кіріп келдім. Қыздар. Рас үндемегеннен үйдей бәле шығады. Расында оны ондай деп ойламаппыз. Өзі үндемей жүріп пысық екен. Еще актриса өтірік жылап қояды ғой деп қыздар күліп жатты. Олардың орталарына қашан қосатыны белгісіз, бірақ тезірек қосу үшін тағы бір әдіс керек сияқты деп ойланып отырғанымда Әйгерім келіп: "Сен бүгіннен бастап біздің қасымызда жүруге қалай қарайсың? Жетілік боламыз. 7 деген қасиетті сан. Сен біздің топқа қосылсаң өкінбейсің" деді. Басында өтірік қойшы деп отырып, кейін не істейтіндерін сұрап алдым. Олар көп жиын ұйымдастырады екен. Ал менің оған ақшам жоқ. Мұны оларға тікелей айтуды жөн көріп, жағдайымның жоқтығын, көп балалы отбасында дүниеге келгенімде әкем үйде, ал анам мектепте еден жуушы екенін айттым. Алайда олардың жауаптарына қатты таңғалдым. Ешқандай ақша шығармауымды өтініп, не отырыс болса да өздері шығарамыз деп сөз берді. Қатты қуандым. Мен оларды мұнша бай деп ойламаппын. Мен жұмаққа түстім, жұмаққа. Ақыры демалыс күні келіп жетті. Олардың әр аптаның демалысында ауылдың кафешкасына барып, әбден көңіл көтеріп, жігіттерді сындырып қайтады екен. Бұл деген точно рай кафешкаға бәріміз бардық. Әбден көңіл көтердік. Неше түрлі сусындар, барлығы бар. Басым айналып, тіпті өңім бе, түсім бе деп түсінбей жүрмін. Бір нәрсені байқап қалды. Ақбөпе мектеп директорының ұлымен жүрді екен. Ал Әйгерім соның ең жақын досымен. Олар 11-ші сыныпта оқиды. Қалған 4 қыздың жігіттерді қалай ауыстыратынын көрсеңіз ғой. Мен де қалсамын ба деп, биге шақырған жігіттермен билеп, нөмірімді сұрағандардың бәріне номерімді беріп тастағанмын. Одан ертеңіне түнімен ішкен адам ұқсап, қисалаңдап әрең келдім. Қыздар маған қарап күліп, әлі-ақ үйреніп кетесің балмұздақ деп мазақ қылды. Келе-келе айтқандарындай ақ үйренісіп кеттім. Бірақ оқу жайына қалды. Олар оқуды қатар алып жүреді. Үшеуі озат, ал үшеуі олардан көшіреді. Содан мен де оларға жармасып қалып кеткен жерлерімді көшіріп жүрдім. Бұл бақытты күндер ұзаққа созылмады. Ата-аналар жиналысы болатын болды. Қыздар маған бұл ситуацияда саған көмек бере алмаймыз деп ашығын айтты. Түнде терезеден қашып таңға таяу періштедей келіп төсегіме жата салатын менен анам ондай нәрсе шығады деп ойламағанда болар. Мектеп еден жуып жүрген анама барып, ата-аналар жиналысы болады екен деп мұғалімнің айтқанындай жеткіздім. Ал енді бүгін мені соғыс күтіп тұрған еді. Түсте оқудан қайттық. Анам жұмыстан 17:00-де келеді. Үйде жылан жалағанда етіп, сыныққа сылтау болмасын деп жинап қойдым. Көп күтірмей анам да келді. Ашулы сезіп тұрмын. Кішкентайымнан бір жерді шалыс бассақ кесеумен қуалап жүріп ұратын анамды көріп тұрмын. Не болса да кінәлімін. Бірақ бір ұрар, одан соң не болар дейсің? Анам келіп сырт киімін шеше сала: "Иттің ғана қызы, мені бүкіл жұртқа мазақ қылдың. Басқа сыныптастарын сияқты жүрмейсің бе? Жадыра сияқты үндемей келіп, үндемей кетіп, сабағыңды оқып жүруге болмай ма? Көрсетемін саған ұрланып қашқанда." Айуан, жексұрын деп таяқтың астына алды. Соңында анам жылап қалды. "Мені масқара қылдың ғой қызым, мектептегі еден жуушының қызы қаңғырып жүр екен деген сөзге қалдырдың ғой. Сол дұрыс па енді? Қайта оқуда үздік болып марапаттап, жағдайы нашар болса да үздіктердің қатарында деп айтса қанекей жұрт" деп еңіреп жылай берді. "Мама, кешіріңізші. Бірақ қазір жаспыз. Әбден барлығын көріп қалғанымыз жақсы емес пе? Неге сонша жылайсыз? Сіздің кезіңізде бұндай болмаған. Сондықтан сізде іштей өкпе, реніш қалып кеткен" дедім бәрін біле теңдеймен. Анам одан сайын ашуланып: "Санасыз-ай, неғыл деп оттап отырсың" деп қуалап ұра бастады. Ертеңіне мектепке бардым. Қыздар кәдімгідей жүр. Жандарына барып:
Сендерді мамаларың ұрмады ма деппін сасқанымнан. Қыздар күліп жіберді. Сөйтсем үшеуінің шешелері мұғалім, ол мүлде естен шығып кеткен. Ал үшеуі шешелері мен ым-жымы бір. Ақбөпенің жігіті директордың баласы. Әңгіменің бас аяғы сол екен. Мені сынапты. Анасынан бір жақсылап таяқ жеп алсын деп. Енді мүлдем олай болмайтын болды. Себебі араларына қосылғандықтан мен не істесем де дұрыс. Осылай жүріп 9-шы сыныпты бітірдік. Сыныбымыздан жылап жүріп, жадыра колледжге кетті. Тағы бір қыз бен бір ұл кетті. Тек осы 7 қыз және ұлдармен қалдық. Ішіміз пысқанда жадыраға тиісуші едік. Ол да кетіп қалды. 10 сынып басталды. Күнделікті сабағымызға барып келіп жүрміз. Соңғы сабақ дене шынықтыру болатын. Сабақ бітіп гардеробка киімдерімізді алуға келсек, Ақбөпенің сөмкесінің артқы қалтасынан 500 теңгені байқап қалдым. Жанына барып басқа әңгімеге тартып ақшасын алып алдым. Солай өз сыныбымнан да басқа сыныптарда ақша жасап жүрдім. Бұл деген бір рахат екен. Барлығы қанша тыраштанса да ұрлықшыны ешкім таппады. Бірақ мен ұрлықшы емеспін. Жай ғана ала салдым. Қыздар өзге сыныптан да ұрлық шығып жатқан соң менен күдіктенген жоқ. Кейін 1-ші тоқсан бітіп демалысқа шықтық. Демалыста анам бізге қалған оқу құралдарында алыңдар деп ақша беріп, ауданға жіберді. Сіңілі мен інімді ертіп, анамның берген ақшасына оқу құралдарын алдық. Ал менің ақшам оларды әбден қыдыртып, тәттілер алып, әбден тойып қайттық. Үйге келе жатқанда оларға мамаға ештеңе айтып қоймаңдар деп жалбарынып келдім. Сол уақыттарда әкем көп шетім болды. Құдайдың құтты күні ішіп келетін. Әйтеуір 11 сыныпқа да аяқ бастық. Мен сұғанақтығымнан әлі арыла алмадым. Бітіретін уақыт болғандықтан өзімше масаттанып әркіммен бір сөйлесетімін. Қыздармен арамыз алыстап барады. Мүмкін мен туралы бірдеңе естіген болар, мектепті бітіргенде, сонда да олардан қалмайын деп анама жалынып жүріп форма тіктірттік. Түлектер жиналатын мерекелік кешке бір әпкемнің көйлегін сұрап алдым. Барлығы ойдағыдай өтті. Мәз мейрам болып, мектеппен де қоштастық. Арада 2 ай уақыт өтті. ұбт-ға қатысқан жоқпын. Қатысқан болсам 0 ұпай аламын. Содан ауылда тойханада біраз жұмыс істеп жүрдім. Ол жерден де біраз жігіттермен сөйлесіп тастадым. Қыркүйек айы. Күз келіп күн суытып жатыр. Ауылға бір келембаген мен аздап сақал қойып алған жас жігіт келді. Оған бірден көзім түсті. Ол да мені ұнатты ма, телефон нөмірімді сұрады. Екеуміз біраз сөйлестік. Күндердің күнде кездесуге шақырды, кафеге алып барды. Аштан келгендей бәрін опырып жатырмын. Ол маған қарап мәз. Екеуміз бір-бірімізді қатты ұнаттық. Есімі Еламан еді. Еламан мені шынайы ұнатты ма, тұрмысқа шығуға ұсыныс жасады. Көзімнен от шықты. Менің арманым да осы ғой. Ол өте бай. Ештеңеден тарықпаймыз. Балаларымызда бай қуатты болып өседі. Мен бірден келістім. Құда түспелетін болды. Анама барып ескерттім. Басында тартыншақтағанымен, қызының жақсы жерге барғанын бәрі бірде қалайды ғой. Әпкем ағам, 2 інім мен сіңілім де мен үшін қуанды. Ал әкем ішіп жүргендіктен оған кейін айтуды жөн көрдік. Ақыры құда түсіп келді. Ауылдағы аға жеңгелері шашу шашып бақытты болыңдар деп, Еламан екеуміз болсақ мәзбіз. Барлығымыз бірге ұзатылып кететін күндерді белгіледік, қалың малдарын беріп, олар кете сала базарға барып керек жарақтың бәрін алдық. Қалың малдың жартысына киімдер алсақ, жартысына жасауымды алдық. Бай отбасына бара жатқанымда атанам дән риза болды. Ол кісілер түсінігі мол жандар сияқты. Барлық талаптарымызға көніп айтқанымыздай жасап жатыр. Мүмкін жағдайымыздың жоқтығын көріп жандары ашыған болар. Ұялғанда шығар 18 жасқа әлі толмадым. Ал мен тұрмысқа шыққалы жатырмын. Бұл дұрыс па, әлде бұрыс па, түсінбей тұрмын. Ертең ол үйге барып, мені жұмысқа салып, ақша бермей қойса қайтем деген сұрақтар менімнен кетпей қойды. Келін болып түскен соң беташар жасалынып, бөлмемізді реттеп, киімдерімді жайғастырып, келіндік өмірге кірісіп кеттім. Үйдегі не затты көрсем де үйге апарғым келіп, көзіме жәутең-жәутең етіп көрініп тұр. Атам үндемей қалған жақсы кісі. Алайда енемнің мінезі бар сияқты.
Жа қойшы. Содан тойға көйлек іздеп қалаға шықтық. Әр көйлекті бір киіп қаланы аралап біраз жүру үшін өтірік ұнатпағансып жүре бердім. Қателеспесем 9-10 салоннан әрқайсысынан 7-8 көйлек киіп көрген шығармын. Әйтеуір бір көйлекті таңдағанымда күйеуім қуанып кетті. Қымбат болса да көйлекті күйеуім сатып алып берді. Ең керемет макияж мен шаш үлгісі менде болды. 500 адам шақырылып тойханада үлкен, барлығы өте қымбат, нақтысын айтқанда тойымыз керемет өтті. Көре алмайтындар іштері күйіп өлген шығар. Барлық салт дәстүр жасалынып тойдың Құдайға шүкірін беріп, уф деп, үйдегілермен енді әңгіме дүкен құра бастадық. Айтқанымдай ақ енем тым қатал екен. Үйде ақшаның бәрін сол ұстайды. Маған да сол заңды түсіндіріп әлек болып жатыр. Ертең тусаңда балаңның ақшасын маған бересің, мен керегіңнің бәрін өзім әкеліп тұрамын дейді мыс. Мен қатты ашуландым. Енеме бірден, кешіріңіз, мен бұлай түрмеде тұрғандай боламын. Өз ақшам өзімде болады. Қашан сыртқа шыққым келсе, сол уақытта шығамын дедім де, тірлігімді жасап жүре бердім. Өзіме нендей дух жинап алғанымды білмеймін, алайда енеме қатты ашуым келді. Одан кешке күйеуіме, шешең неге келе саламаған, ондай әңгіме айтады деп шу шығардым. Ол болса, сабыр етші, деп әлек болып жатыр. Күйеуім өте момын, ал мен оны көп пайдаландым. Алдымен қымбат телефон алдырттым, одан соң киімдер, косметика немесе басқа да болмайтын заттар. Бірақ үйде көп ұрыс болды. Үйдің берекесі кетті. Әркім ақшасын өзі ұстап жөндеріне кетті. Бірақ оған налып жатқан мен жоқ едім. Сөйтіп жүріп аяғым ауыр болды. Толғаққа шыдай алмай кестіріп алдым. Қызды болдық. Оған назданып қаншама ай төсегінен тұрмай жаттым. Екі көзім телефонда. Интернетте түрлі жұмыстарды істеп көрейін деп шетінен күйеуімнен ақшасын сорып жаттым. Анам ақша сұраса да әпкем, ағам сұраса бере салатын едім. Менде келін жоқ шығар. Ата-енем мен күйеуімнің соры болдым. Оны кейіннен түсіндім. Бір күні ставка тігу арқылы ақша ұту жайлы көріп қалдым. Басында 2000 тік салып 4000 тік ұттым. Кейін бірден көп ақша салдым. Одан 2 есе ұтатын шығармын деп ойладым. Бірақ олай болмады. Күйеуімнің ақшасын жоқ қылдым. Жұмысқа барып келетін бензин пұлда, қызға памперс алатын ақша да қалмады. Мүмкін емес, мүлде қалмады. Кейін кредит алуды жөн көрдім. Күйеуімнің атынан телефоннан паспорты арқылы кредит алдым. Себебі менің жасым жетпейді. Бір түннің ішінде қаншама кредит алып қанша ставкадан ұтылғанымды білмеймін. Ертесіне енеме хабарландыру келген. Сөйтсем енемнің банктерден связы бар екен. Дереу күйеуіме қарады. Оған бас салып ұрысып, бір түнде сонша миллиондарды неге ала бергенсің деп. Күйеуім маған қарап, мен болсам үнсіз жерге қарадым. Енем сол күні үшеумізді өз күндеріңді өздерің көріңдер. Маған енді жолаушы болмаңдар деді. Содан қарызға квартира жалдап, күйеуіммен құртқан ақшалардың өтеуімен квартираға, жол ақысына ақшасын әрең жеткізіп жүр. Ал қызымның жәрдемақысына памперс пен азық-түлікті әрең аламыз. Қызым бірге толған соң садикке беріп, менде жұмысқа шықпақшымын. Қатты қиналдық. Шарасыздық, неге сол ойынды ойнадым екен? Неге басым айналып шыға алмай қалдым? Тіпті түсінсем бұйырмасын. Бір түсінгенім, мұның барлығы өткен өмірімнің маған берген өтеуі болды. Тағдырдың мендей қайырымсыз пендесіне берген сынағы болды. Әлі де сол қарыздан құтыла алмай күн көріп келеміз. Күйеуіме Алла күш-қуат берсін, мені тастамай бағып келеді. Құрметті оқырмандар, арнама тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет.